бағдарламамыздың бүгінгі санынан көретіндеріңіз. Әдемі бантик жасау үлгісі. Ұялы телефонның бала денсаулығына пайдасы мен зияны. Ескі киімге жаңа өмір сыйлаймыз. Ұялы телефон 21-ші ғасырдың озық технологиясы. Құрылымы жеңіл, жұмыс істеуге ыңғайлы болғандықтан, есін жаңа біліп жатқан нәрестенің өзі оңай түсініп алады. Планшет, гаджеттер баланың көңілін аулауға таптырмас құрал. Алайда, заманауи құрылғыларды қолданудың шектеулі уақыты бар, дейді мамандар. Бұл гаджет болғаннан кейін экран, ол яғни өзінен жарық сәуле бөлгендіктен адамның көзіне әсері бар. Оны ұзақ уақыт, немесе жаңағы күндізгі уақыттан тыс түнгі уақыттарда қолданса, әрине ол адамның көру жүйесіне өте зиянды әсері бар. Оның қолдану уақыты 1-1 жарым сағат. Ересек адамдарда 1.5-2 сағат. Оның арасында міндетті түрде үзіліс болу керек. Өйткені оны бала өте жақын ұстайды, немесе жатып тұрып қарап ұстайды. Оның жаңағы ұстау ыңғайына қарай. Яғни бір сағат қарасын жетеді. Бір сағатта жақсы мәлімет алуға болады. Бір сағатта ойнап, ойлау жүйесін дамытып, жақсы жаңағы өзінің информациялық мәліметке қанға алады. Түрлі ойындар мен мультсериалдар баланың даму жүйесін жақсартады екен, алайда ұзақ пайдаланудың салдарынан баланың қимыл қозғалысы азаяды. Бұл бойының, сүйектерінің өсуіне кері әсерін тигізеді, дейді дәрігер. Сонымен қатар, кейінгі мультсериалдар былай қарайтын болсақ, графикасы немесе оның мағынасы, мәлімет түрі, неге жетелейді бұл жаңағы мәлімет түрі, соны қарау керек. Адам бірінші, атана өзі бірінші танысып алу керек. Баланы қандай мәлімет беріп атыр балаға? Мынау электрондық жүйе, мынау жаңағы мультсериал қандай, не туралы, оның моралі неде, соны талдау керек. Оларда ешқандай артық мәлімет жоқ, олар қабылдауға бейім болады. Әрбір бала ақылды болып туылады. Яғни қабылдау, олар ақпарақ сияқты. Балалардың гаджетке тәуелді болуы қауіпті. Айгерім Қайратқызының айтуынша, планшеттің орнын алмастыратын балаларға қызықты ойын тауып беру керек. Достарымен ойнау, ата-анасымен серуендеу, қыдыру, танымдық көрмелерге бару да ой жүйені қалыптастырады. Ең бастысы ата-ана мен баланың қарым-қатынасы. Гаджетті қай уақытта береді, тек қана менің балам ақылды болсын деп беріп қоймайды. Ата-ана баламен өз ара қарым-қатынасты ұйымдастыру үшін көптеген ойындар бар, бірге ойнайтын, далаға бірге серуендеп шығуға болады, немесе жаттығулар, спортпен айналысу өте көп. Егер де таңдауына байланысты, қазіргі заманда өзіміз айтып отырмыз, гаджеттің арқасында бірнеше ойындарды ойындастыруға болады. Ата-ана мен баланың арасындағы қарым-қатынас бірге нығая түседі. Мысалы, аналарға қызым кел маған көмектесе ғой, немесе жаңағы үй жұмыстарын үйретіп, бірге қол көмекші ретінде жасатуға болады. Гаджеттар шыққанға дейіндерде адам баласы өмір сүрді, гаджетсіз өмір сүруге болады, бірақ қазір біздің заманда жоқ. Соны уақытылы мөлшерін, мерзімін дұрыс ұйымдастырып, далаға шығып, ойнап, сөйлесіп, айта берсек, тізе берсек ол көп. Баланың көштен қалмай жаңа құрылғыларды үйренгені жақсы, алайда пайдасы мен зиянын қатар өлшеп, өз сәбиімізге қайырлысын таңдай білейік. Құрметті көрермен, бүгін уәде еткеніміздей әдемі бантик жасаудың бір үлгісін көрсетпекпіз. Арнамыздан алыстамаңыздар.
Ескі киімге жаңа өмір сыйлаймыз. Айару ателесінің директоры Айнұр Нұрғожаева сіздер үшін шеберлік сыныбын өткізеді. Бізбен бірге болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, көрермендер? Бүгін біз ескі киімнен қалай жаңа киім шығару керек екенін үйренеміз. Ескі киім болғанда әр түрлі жағдайларда олар балалар өсіп кетіп, киімдері тура келмей қалады. Сол киімдерден қайтадан өңдеп, жаңа киім шығаруға болады. Мүмкін екендігін көре аламыз. Бізге кішкентай көмекшіміз бар. Диана, келе ғой. Ағасының жейдесінен осы кішкентай қызға басқа киім шығарамыз. Міне мынау үлкен кішірейіп қалған жейде. Осы жейдеден кішкентай жеңі жоқ жилетка шығарамыз. Иығын белгілеп аламыз. Иығын белгілейміз. Қолтығының астын белгілейміз. Жейденің артық кеңдіктерін белгілеп аламыз. Белгілейміз де. Ұзындығын белгілейміз. Қай жерден біздің жилеткамыз келу керек. Осы жерден ұзындығын белгілеп аламыз. Енді бізге жилеткамыздың алдын белгілеп алу керек. Қай жерге, қай ұзындықта болатынын. Мысалы, осы жерге дейін келеді. Енді мойын жағын белгілеп аламыз. Болды. Енді жейдемізді кесеміз. Артық жерлерін. Бірінші жеңін алып тастаймыз ақырындап. Жеңін алып тастадық. Енді жанындағы тігісін кесеміз. Тура тігістің үстінен кесіп аламыз қазірге. Енді жағасын алып тастаймыз. Енді жейдеміз мынандай болды. Мен сол инелерге қарай жейдені кесем. Иненің орны тұр, мынау ұзындығы. Сол жерді өлшеп аламыз. Ине мында тұр. Кішкене 1 сантиметр қосып, ұзындығын өлшеп аламын. Енді жанынан алдындағы ұзындығын да өлшеп аламын. Ине мында тұр. Одан жоғарырақ кішкене 1 сантиметр көтереміз де, алдыңғы бойының белгілеп аламыз кішкене. Төмендеу алам 1 сантиметр. Енді иығында ине мына жерде тұр. Инеден тағы 1 сантиметр кеңдеу алам да, тігіске қалтырып, қолтық жағын белгілеп алам. Біздің жанындағы инеміз мына жақта. Енді жанындағы сызығын тағы да 1-1,5 сантиметр артығырақ қалтырып барып, жанын белгілеп алам. Міне, біздің белгілеген сызықтарымыз қызымыздың денесіне лайықтап, енді кесеміз. Біздің жилеткамыз. Жұқа мата болғандықтан, может, кішкене белдігіне кішкентай белдікшелер кесіп алайық арт жағына. Тағы да бізге керек кішкене мата керек. Кеңдігі 1-1,5-2 сантиметр көлемінде жетеді. Бейканың ролін атқарады. Бейка дегеніміз, ол біздің киім тіккен кезде мойнын, қолтығын, тігістерін өңдейміз. Сол үшін керек, мынау бейканың ролін атқарады қазір. Бізге мойнын ашық қалтырмас үшін мойындарын өңдейміз. Енді кесіп алған жейдемізді жинап шығамыз. Машинкада барлық тігістерін қайталап жинаймыз. Иық тігісі қосылған, енді жанындағы тігісін қосамыз. 1 сантиметр тігіспен аламыз. Жанындағы тігісін тіккен кезде, 10 сантиметрдей қалтырып, белдігін қосып тік кетеміз. Астыңғы тігісін қайтарып тігіп аламыз.
енді жаңағы кесіп алған қиғаш бөлшектерімізді пайдаланамыз. Мойын мен қолтығындағы тігісін тегістеп тігіп аламыз. Бейканы пайдаланып отырып. Үстіңгі жағынан бір рет тігеміз да, кейін артынан қайтарып тағы бір рет тігеміз, сол кезде бұл тігіс көрінбейді, жабық болып қалады. Бейканы біз қазір сыртқы бетінен тігіп алдық, енді қайтарып отырып тағы да бір рет тігіп шығамыз, өйткені тігіс көрінбеу керек, жабық түрде болу керек. Сыртқы бетінен тіктік, енді жауып ішкі жағынан тағы бір рет тігіп аламыз. Былайынан 1 сантиметрге қайтарып тігісті жабамыз. Сол кезде сыртынан ешқандай тігіс көрінбейді. Бірақ кеудесіндегі тігісі таза түседі. Болды. Мойыны жабық болды. Енді қолтығын тура осы әдіспен қайталап тігіп шығамыз. Міне, ескі жейде жаңа жилетке айналды. Тез әрі оңай. Осымен бағдарламамыз тамам. Сіздер үшін пайдалы болды деп сенеміз. Құрметті көрермен, бағдарлама барысында көрген киім, немесе қолөнер бұйымын үй жағдайында жасап көрген болсаңыз, біздің мекен жайға суретін жолдаңыз.